Республиканы өркі шөбі 9-ын үшін ғашарыдыр бөгінің қабыржылар арызынды 2003 жылдың сығары марық ертірші. Кейбірлі шылпастыл шытсы өнітін шарыдығы сығарылшы. Аны хостыры 12 ай арызындағы 9-ты көст берерге керек. Марық ондайларына 4 номинация көріл пырған. Бүйіл қорғыстық шығынжы қайын шытсыда республикадағы қабырлардары чампырықстырдың 7-18-9 кірген. Олырны пастағызыны шарсылғанар, телевидениенің радио, паза газеті қабыржылары алынчы палылғанар. Итиха Кайси Хазна телерадиокомпаниясының 9-жызы Марина Канадакова бұлтыр өн сайықты ұтқан. Бүйіл ол доступны аглавным номинацияды шеңізші болывысқан. ХКС телевидениесі өркішіптің 9-ын өдік сыбыры шартшы. Аға бұ 9-ты апарырға ойланемес ХКС тілік депутатыр асқанақ. Бүйіл национальный вещание асық шоқтызығы номинацияды ең бөзік палық алған. Бұл марынды ұзбалған Наталья Табакова, айынтүрі болған пыстанға депутат ман Канзычаков Геннадий Степанович ман как раз ходедегі тема интервью болған именно по ходедегі ситуации по отрасли здравоохранения и ходи по пандемии Хакасирчи. Ну и мы то, что это адрекли пыстан Хакасири, понятно, что пыстан ходедегі мен тем, что и основы, и пыстан культуру дам, пыстан историю культуры наследия, там, то есть он прай полагался. Өн сайықты Хрусталь Барсты бүйіл ХКС шері газетінің өмізі ұтып алған. Газеті қабыржылары арызынды Наталья Субракова шеңізші болып ұсқан. Байрымдық шылғыда дипломнар, ақшылық сайықтар, пазы шақ иқтар шетірілгенар.